Саламатсыз ба? Менің атым Спанкулов Маулен. Спанкулов заңгерлік компаниясының негізін қалаушысымын. Менің жекеме күнделікті онлайн займ алған ақшаны ғана төлеуге бола ма? Қазір зайымдар заңды ма деген сұрақтар күнде қойылып жатады. Осы сұрақтарға жауап ретінде бүгінгі видеоны түсіріп отырмын. Бүгінгі видеомда мен 2021 жылы онлайн зайымдардың жағдайы не болып жатыр? Қайсысы қандай, қайсысы заңды, қайсысы заңсыз, алған ақшаны пайызсыз төлеуге болады ма деген осындай сұрақтарға жауап беретін боламын. Достар, менің YouTube каналыма және Instagram парақшама тіркелуді ұмытпаңыздар. Өздеріңіздің туындаған сұрақтарыңызды менің Instagram'дағы осы тікелей эфирде мен сіздердің бүкіл сұрақтарыңызға жауап беріп кететін боламын. Өздеріңіз білетіндей, 2018-2019 жылдарда онлайн займдардан алған ақшаны ғана қайтаруға болатын еді. Мен ол туралы видеода жазып кеткен болатын. Алайда 2020 жылы Қазақстан Республикасының азаматтық кодексіне және де микроқаржы ұйымдары туралы заңға өзгерістер енгізілген болатын. Ол жерде әрбір займ беретін мекеме лицензия алуы шарт болды. Ол лицензия микроқаржы ұйымдарына займ беруге рұқсат береді. Ол дегеніміз тек лицензиясы бар компаниялар ғана займ бере алады деген сөз. Егер де компаниялардың лицензиясы болмаса, оның берген займын заңсыз деп танып, тек алған ақшаңызды ғана қайтаруға болады. Компанияның заңды заңсыз екенін білу үшін сізбен компания жазысқан договорды қарау керек болады. Сол договорда егер де микрофинансовый организация, микроқаржы ұйымы деген сөздер болмаса, онда ол компанияның лицензиясы жоқ деген сөз. Микроқаржы ұйымдарының пайыздары қанша пайыз қоса алады, алған суммасы қанша суммаға дейін өсе алады, осы сұрақтарға жауап беремін. Егер де сіз 145.850 теңгеге дейін алсаңыз, яғни 50 МРП-ға дейін, онда микроқаржы ұйымдары сіздердің қарыздарыңызды 2 есеге заңды түрде өсіре алады. Мысалы, сіз 100.000 теңге алдыңыз дейік. Микроқаржы ұйымдары 200.000-ға дейін заңды түрде өсіре алады. Бұл жағдайда сіз соттассаңыз да, бұл сумма өз орнында қалады және де түспейді. Себебі жаңа айтылып кеткендей, бұл жағдайлардың барлығы микроқаржы ұйымдары туралы заңында көрсетіліп кеткен. Ал егер де 145.850 теңгеден артық сумма алсаңыз, микроқаржы ұйымдары сіздердің қарыздарыңызға алған суммаңыздың 30%-ын ғана үстінен қоса алады. Ол дегеніміз, сіз 200.000 теңге алдыңыз, ол 400.000-ға өсе алмайды. Тек заңды түрде 260.000 теңгеге ғана өседі. Егер де сіздерде осындай сумманы алып, сізге 30%-ынан көп қосып жіберген жағдайда, онда сіз сотқа шағымдана аласыз. Бірақ сіздер білетіндей, көптеген компаниялар тек осы 145.850 теңгеге ғана дейін ақша береді. Осы жағдайлардың барлығын ескере отырып, мен сіздерге мына кеңестерді айтып кеткім келіп отыр. Біріншіден, микрокредит онлайн займ алмаған дұрыс, достар. Сіздерді бүгін құтқарса да, оның төлемін 2 есе қылып қайтарасыздар. Екінші кеңесім, алған ақшаларыңызды уақытылы төлеңіздер. Бұл жағдайларда сіздер келісім шартта көрсетілген 30 немесе 40%-ын ғана үстінен қосып төлейтін боласыздар. Үшінші кеңесім, қалайда болсын займдарды төлеп тастағаныңыз дұрыс. Себебі кейіннен сіздердің шоттарыңызға арест қойылып, сот орындаушыларының пайызын төлеу керек болады. Төртінші кеңесім, кез келген кредит берген компаниялармен келісуге болады. Себебі олардың ең басты мақсаты сіздерден қалай болса да сіздердің ақшаларыңызды қайтару болып табылады. Сол себепті олардан пайызын түсіру немесе графикті сұрасаңыздар болады. Біздің компания қазіргі таңда көптеген микрокредиттермен жұмыс жасауда. Адамдарға кредит пайызын азайтып, график жасап беріп жатырмыз. Егер де сіздерге біздің көмек керек болса, осы видеоның астында сілтемеге өтіп, бізбен хабарласа аласыздар. Менің видеом сіздерге пайдалы болды деп ойлаймын. Егер де видеом сіздерге ұнаса, осы каналыма тіркеліңіздер. Көріскенше сау саламат болыңыздар.